Ал Стамбулда бір топ нәзік жандылар тұрмыстық зорлық зомбылыққа қарсы флешмоб ұйымдастырды. Халық көп шоғырланған Бешикташ ауданының орталық алаңында өткен шараны қолдаушылардың қарасы қалын. Қолдарына қызыл лента байлап, әмір қағымен шаппай биге шыққан жұртты мақсат ортақ. Олар отбасымен ошаққасында зәбір көріп жүрген әйелдердің тағдырына ел жұрттың назарын аударуды көздейді. Өйткені Түркияда тұрмыстық зорлық зомбылық қоғамдағы өзекті мәселеге айналып отыр. Осы елдің отбасы және әлеуметтік саясат жөніндегі министрлігінің мәліметі бойынша тұрмыс құрған әйелдердің 38% жыныстық, психологиялық және физиологиялық тұрғыда қысым көреді. Бұл флешмоб жыл сайын ақпанның 14 мен 8 наурыз әйелдердің халықаралық мейрамы күні әлемнің бірқатар мемлекеттерінде өткізіледі. Өкінішке қарай бүгінгі таңда әйелдерді жәбірлеп, оларға қорлық жасау жағдайлары мұнымен тыйылмай тұр. Тіпті бұл қоғамдық мәселе асқынып барады десек те болады. Соның салдарынан қаншама шаңырақ шайқалды. Сол себепті бұл өзекті мәселеге келгенде үкіметте қоғамдық ұйымдар мен қарапайым халықта немқұрайлық танытпау керек.